Алматы облысында 20 учаскеде су тасқыны қаупы бар. Былтыр олардың саны 27 болған, бұйыл 7-у жойылды. Қаупы ең жоғары аймақ Қарасай ауданы, сонымен қатар Балқаш, Талғар, Іле, Жамбыл аудандарда осы тізімге кіреді. Баспасөз алаңында бұл мәліметтерді төтенше жағдайлар департамент өкілдері мәлімдеді. Алдын алу мақсатында қазіргі таңда көктем 2024 профилактикалық жұмыстары басталды. Оқу-жаттығу сабақтар барысында 123 елді мекен қамтылған, 92 рейдтік шаралар ұйымдастырылды. Айта кетейік, су тасқыны асқынған жағдайда жалпы саны 1326 адам, 471 бірлік техника, 126 мотопомпалар, 29 бірлік жүзу құралдар мен 35460 қапшық қарастырылған. Облыстық азаматтық қорғау қызметтерінің күштері мен құралдарынан арнайы топ құрылды. Бізге беріп атқан ақпарат бойынша, былтырғы жылмен 2023-пен салыстырғанымыз бойынша судың көлемі төмендеу. Қазіргі кезде жиналған сулар былтырғы жылмен жаңа талдау жасалғанбыз, талдау жасалып отырады, апта сайын талдауда көрсетіп отыр, былтырғы жылы жоғары болған судың деңгейі. Өздеріңізге айтып кеткенде, қардың қатуы да, қардың жиналуы да, жердің қатуы да бізде былтырғы жылмен салыстырған кезде биылғы жылы жоғары көрсеткіштер, былтырғы жылы 1 метрден астам болса, жердің қатуы биылғы жылы ең үлкен жоғары көрсеткіш, бұл яғни Райымбек аудандарында, таулы аймақтарда 90-92 сантиметрге дейін жердің қатуы байқалуда.